Кентау көпсалалы колледжінде техникалық мамандар көптеп даярланады. Білім ордасының базасында болашақ маманға өз кәсібін меңгерту үшін барлық жағдай жасалған. Дуальды оқыту жүйесі барлық мамандыққа бірдей енгізілмеген. Жоба құрылысшы және электрші мамандықтарында ғана қолданылып келеді. Екі мамандыққа машықтанып жатқан студенттер теориядан практиканың басым екенін айтады. Құрылысшы студенттер колледж аумағында салынып жатқан жатақхананың кірпішін қалап, сылағын жүргізуде. Ғимараттарды салу және пайдалану мамандығын игеріп жатқандардың бірі Юлдуз Хашимова. Бұл жерде мен өз үйреніп жатқаным сылауды және өруді, қалай қалауды, размерлерді барлығын үйретіп жатыр. Практика кезінде барлығын. Құдай қаласа осы мамандығымды жақсы үйреніп алуыма үйреніп жатырмын өзім. Ал жетекшісі Дәурен Орынбетов құрылыс алаңындағы әрбір студенттің қауіпсіздігі үшін жауап береді. Жаңа жүйенің талаптарын үйретеді. Ғимараттарда салу жолдарын жаздырғанымен, іс жүзінде көргенде нағыз мамандығына ғашық балалар айшықталатынын жасырмайды. Дуальды оқыту жүйесінің талаптары бойынша біз осы жерде оқу танысу, жалпы өндірістік, технологиялық, дипломалық практикалардың барлығын осы құрылыс орындарында, мекемелерінде өтеміз. Мысалы, осы жерде қазір оқу танысу практикаларын сылақ практикалары бар, тасқалау практикалары бар және бетон практикалары барлығын осы жерде жаңа 40-60% несі талап бойынша өтеміз. Бірінші жұмысқа кірер алдында міндетті түрде техника қауіпсіздік ережелерін таныстырып, одан кейін осы жұмыс орнына келіп, осы жердегі прораптармен, жаңа шеберлермен келісімге отырып, киімдері бойынша барлығы талаптарын жасап, сосын барып құрылыс жұмыстарын жасатамыз. Яғни бұл жерге келгенде де барлық топты бір жерге қоймайды, өздері мына жерге 5 бала, мына жерге 4 бала деген сияқты бөліп тастайды. Сол бойынша өздері рет-ретімен жұмыс істеп кете береді. Ал жылу технигі мен техник-электрик маман атанып шығатын бұл студенттер аптасына 2 рет Кентаудағы жылу беру орталығында болады. Қазір орталық маусымдық жұмысын аяқтап жөндеуге қойылған. Яғни ішінара қазандықтар мен жылу электр жүйелерінде шағын жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Оған студенттер де тартылған. Бұл теорияда сызып, үйренген жазғандарды түсініп оқып, түсінеміз, бұяқта практикаға келіп, көзбен көрген бәрі басқаша болады. Көзбен көріп, ұстап, ағайлар үйретіп, сүйтіп жатады. Қанша уақыт керек? Бұл жерге аптасына 4 күн теория болады, 2 күн әр среда четверг практикаға осы жерге келеміз. Таңғы 8-ден түскі 1-ге дейін практикаға осы жерде ағайлар бөліп-бөліп береді. Әлібек ағай бар, Нұрсұлтан ағай бар. Солар бөліп береді, сосын үйретеді бізге. Әр топқа бөлінген болашақ маман иелеріне жетекші тағайындалады. Өндіріс орнының ережесін сақтау да колледж қабырғасында үйретіледі. Еңбек өтілі жоғары мамандар барын үйретеді. Өздерінің қай мамандықта білім алып жатқанын сезініп, бағдар алады. Осында 2 күнге тәжірибе өтуге келеді. Бұл жерде біз бүкіл техника қауіпсіздігін сақтап, ережелерін сақтап, бүкіл жұмыстарды үйретеміз, көрсетеміз және де бұл дуалдық оқыту біз колледжбен бірігіп үйретіп жатырмыз. Пайдасы көп, өте енді болашақта қазір аптасына 2 күн, келесі жылдан бастап 4 күнге 60% тәжірибе, 40% оқыту болып сондағы неғып жатырмыз, Құдай қаласа. Және де бұл студенттер атсалысып тәжірибеде өздерінің нелерін егер де жаңағыдай ынтасы неғса жұмысқа алып қалуға тырысамыз, Құдай қаласа. Осылайша жаңа жүйенің шапағатын көрген шәкірттер болашаққа керек мамандық игеріп жатқандарына көз жеткізеді. Колледждегі 12 мамандық жаңа жүйеге толық көшіп үлгермеген. Өйткені қаланың өзінде өндіріс орындары санаулы ғана. Олармен барынша келісімге тұрып, маман даярлауда бірігуді ұсынып, жағдай жасап жүрген колледж директоры Оразгүл Жұманқызы жүйенің әлі де толықтыратын тетіктері көп дейді. Бұл дуалдық жүйені қолдаймыз. Бұл дуалдық жүйенің негізгі өзі жан жақтан қолға алатын болса, мемлекет тарапынан, бар жақтан құжатты мына бойынша қай өндіріс орны, жұмыс орнын осыған бере алады, мына қай жерден деп соның бәрін іріктейтін жұмыс жүргізетін болса, бұл нәтижесін береді деп ойлаймын.
Қай салада болмасын практиканың дамығаны дұрысақ. Мұны колледж мұғалімдері қолдай. Баланың теорияға қарағанда өндірістік білім алғанын қалай. Жоба жемісін беріп үлгергенін тілге тиек етеді. Өйткені дәл осында білім алған шәкірттер екі қолға бір күректі бірден табады деп мақтанады. Тарихы терең бұл колледж кентаулықтардың ғана емес, күнгейдің абыройын асқақтатып ақтыр. Түлектері төрткіл дүниені тіреп тұрмаса да, алған білімдерінің арқасында елдің түкпір-түкпірінде қызмет етеді.